Қантар айының 18-нен 19-ына қараған түні христиан дінін ұстанатын халықтардың мерекесі. Яғни бұл күні дін өкілдері суық-суға түседі. Православ бағытындағы азаматтарға төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері ескерту айтып отыр. Бұл брифингке Шымкент епархиясының дін қызметкері Александр Могилевский де қатысты. Оның айтуынша, денсаулықта қандай да бір кінәрат болған жағдайда суық суға түспеу қажеттілігін ескертті. Көрсетілген нұсқа бойынша ережелерді бұзбауға шақырды. Арнайы рәсім кезінде сақтық шараларын пысықтау мақсатында төтеншіліктердің 16 қызметкері мен 2 арнайы қызметтік автокөлік күшейтілген қызмет тәртібінде жұмыс істейді. Аталмыш рәсім Қошқарата өзенінде өткізіледі. Оқыс оқиға орын алмас үшін құтқару жасағының тәжірибелі сүңгуірлері суға түсушілерге қатаң бақылау жасайды. Атап өту керек, биылғы жылы шаһар аумағында шіркеулер тарапынан ресми түрде арнайы шомылатын орындары бекітілмеген. Яғни келушілерге шіркеу тарапынан мейрамды өз үйлерінде өткізу үшін су берілетін болады. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен қазіргі таңда крещение Господь суға түсуіне 18-19 қаңтар аралығында өткізілетін іс-шара бойынша төтенше жағдайлар департаменті өз тарапынан халықты суда қауіпсіздік шараларын сақтау бойынша шақырады. Бұл ретте 18 күні сағат 13:00-ден кешкі 10:00-ге дейін және 19 қаңтар күні таңғы сағат 8:00-ден кешкі 10:00-ге дейін суға түсуге карантиндік режимді сақтай отырып, сонымен қатар қазіргі таңда анау коронавирустық инфекциясының өрістетілуіне байланысты халық шоғырланбай өз ритуалдарын дұрыс атқарса екен деген пікір білдіреміз. Сонымен қатар қазіргі таңда біздің төтенше жағдайлар департаментінің тарапынан өрт қауіпсіздік саласы бойынша қамтамасыз етеді. Сонымен қатар жедел құтқару жасағы және төтенше жағдайлар департаментіне қарасты апаттар медициналық мекемелерінің қызметкерлері алғашқы көмекті көрсету үшін бір бригадалар посты құрылады.